кезінде жүрегімді жаралап кеттің ғашығым деп әндеткен Роман Майғазиевтің жары өмірге шекесі торсықтай ұл алып келді. Бұл туралы Жұлдыз бізге телефон арқылы хабарлаған болатын. Көңіл күйіміз өте жақсы. Енді білесіздер ғой, енді өмірге сәби келіп жатқан кезде, ұрпағымыз жалғасып жатқан кезде, ортамыз толып жатқан кезде әрине бәрі көңілді болады. Босану рәсімі ойдағыдай өткен екен. Сонымен дүние есігін жаңа ашқан сәбидің бойы мен салмағы қандай? Салмағы 3-470 болды. Почти 3.5. Бойы 52 сантиметр болды. Енді орташа айтыстары бойынша. Сонымен қатар Жұлдыз ұлына қояр есімін де алдын ала таңдап қойыпты. Есімін анамыз қойды, Расул деп. Расул деп қойды. Мұсылманша, енді елші деген мағынаны береді, әйтеуір жақсы хабар алып келесің, алып келетін жігіт болсын деген ниетпен мамамыздың ұсынысы бойынша Расул деп қойылды аты. Осылай көтеріңкі көңіл күймен сұхбат берген Роман мырзаны керемет қуанышымен құттықтай отырып, бау беріп болсын дейміз.